Ардақты ағайын, естеріңізге салып өтейік, сенбі сайын эфирге шығатын сенбілік таң бағдарламасы 25-ші қаңтардан бастап ұлттық арна көрермендеріне жаңа форматта жол тартпақ. Бағдарламаның ендігі мақсаты махаббатты ту ету. Осы бір ғажап сезімді кейінгі ұрпақтардың бойына дарытуға себепші болып жүрген отбасыларды насихаттау. Бірнеше жыл бір шаңырақ астында тұрып өмірдің талай ащысы мен тұщысын бірге көрген ерлі зайыптылардың тәжірибесін жастарға көрсетуді, отбасы құндылықтарын насихаттауды көздеп отыр. Бағдарламаның жаңаша келбетін шағын бейне үзік арқылы көрсетейік, экранға назар салыңыздар. Бақытты адам деп, жанұяда бақытты адамды айтады. Ал бақ құсын қолдан ұшырып алмас үшін, не істеген дұрыс? Бұл сұраққа сенбілік таңның алғашқы кейіпкерлері, халық қаһарманы, мәжіліс депутаты, генерал-лейтенант Бақытжан Ертаевтың отбасы жауап береді. Күрегім бердім, ең үлкен сыйлық. 37 жылға. Сонда мен ақым айтатын, барған жеріне барсаң, сен өзің қатып қал. Екінші келуші болмады деген бізге. Қиыншықты көріп, оны жеңген, онда ол өзінің өмірді сүйетін білдіргені. Біздің ауылдың келіндер осылай сәлем береді. Отан үшін жан бергенім, кірпінді қақпаймын. Егер отаным ол керек болса, мен себебі отанның баласымын. Шаңырақтың шам шырағы саналатын отаналар сенбі сайын таңғы ас мәзірін ұсынады. Көңіліңізді мазалап жүрген сауалдарыңыз болса, оларды сенбілік таңның өнегесі мол кейіпкерлеріне жолдауыңызға болады. Сондай-ақ, психолог маманның да кеңестерін тыңдай аласыз. Қапы қалмаңыздар, хат жазып, жан сырыңызды ақтаруға бірден бір мүмкіндік бол. Ал көрермендеріміздің көз айымына айналған махаббат баяны байқауы өз жалғасын табады. Махаббат тақырыбында қалам тербеп жүрген жас ақындардың шығармашылығымен таныстырамыз. Бұл жолы жас қаламгер Бауыржан Игіліктің өлеңін назарларыңызға ұсынамыз. Отбасы бақытының сырын бірге ашайық, құндылықтарын бірге насихаттайық. Сіздер бақытты болуға лайықсыздар.